Астана қаласы Еуразияның жүрегінде орналасқан және Орталық Азиядағы ең қарқынды дамып келе жатқан қалалардың бірі. 2030 жылға қарай халық саны 2 миллионнан асады деп күтілуде. Қаланың географиялық орналасуы оның көптеген көліктік логистикалық ағындардың қиылысында болуына мүмкіндік береді. Бұл өз кезегінде импорттық-экспорттық тиімді өзара іс-қимылдың жаңа мүмкіндіктерін ашады. Қаламыздың халықаралық әуежайы Орталық Азиядағы әуежайлар арасында жүктеме бойынша жетекші орын алады. Соңғы 5 жылда Астанаға негізгі капиталға 6,8 триллион, тікелей шетелдік инвестицияға 5,7 миллиард тартылды. Сонымен қатар, қаланың жалпы өңірлік өнімі 56%-ға өсті. Қала Қазақстан Республикасының әкімшілік және қаржы орталығы болып табылады. Барлық негізгі билік органдары мен қаржы институттары Елордада орналасқан. Елорда экономикасына инвестиция салудың негізгі бағыттарына құрылыс, медицина, туризм, сауда, машина жасау, тамақ, химия және аграрлық өнеркәсіптер жатады. Қаланың инвестициялық ахуалын жақсарту мақсатында Астана Даму Орталығы компаниясы құрылды. Ол инвесторларды тарту және қолдау бойынша фронт-офис рөлін орындауда. Бір терезе концепциясы келесі қызметтер ұсынады. Ақпараттық аналитикалық қолдау, кәсіпкерлікті қолдау шараларын алу бойынша кеңес беру, инвестициялық жобалар үшін жер телімдерін іздеуге және таңдауға жәрдемдесу, облыстық инвестициялық кеңесінің жұмысын үйлестіру, инвестициялық жобаларға консультативтік қолдау көрсету, мемлекеттік органдардың өкілдерімен келіссөздер жүргізуін ұйымдастыру. Астана Даму Орталығы елорда инвесторлары үшін жаңа мүмкіндіктер ашады.